Мына жерде тұрған ағайындар, мобилографтар, қарғыс атқыр, тұрыңдаршы былай қарай, мына халық көрсін. Иә, өтініш, жігіттер, пожалуйста, кетіңдерші. Мына мобилографтардың егесі бар ма? Бақ байлап қойыңдаршы бір жерге, жігіттер. Түсінемін, иә, бәріне андай контент керек, күшті көріну керек, миллион просмотр жинау сонда. Бірақ өтініш. Иә, Нұржан Төлендиев, Алдараспан театрының директоры. Бағанадан бері біраз адам шығып жатыр, ешқайсысы мойындалмай отыр. Өзім ағам келіп қалды, күшті болып қалды. Қош келдің, көке. Халал той емес қылып жіберейін ба ананы, аға? Ойнап айтамын. Жика мен құрдасымыз 84, бұл енді 83 сияқты андай бірдеңе. Жаным, тойың құтты болсын. Сен шын жүректен жақсы, мынау деген күшті андай. Сен көзіңе шөп салмайды, мен соған ризамын. Мына көзіне шөп салмайды, қыздарға бармайды.